бәрімізді өмір иірмене түсіп, шырғы бөлек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Балауса, кешкі ас дайын, кел отыр. Анашам, қомбос емес, сосын ше салам. Сосын дегенің қашан, түн ортасында қайда барайын деп отырсың? Тұх, анашым, қойыңызшы. Тағы да аямен кездесейін деп жатырсың ба? Иә, кішкен жүріп қайтамыз. Мен тиханға дайындық ше. 4 сағат бойы кітаптан бас алмай, көзімді жазбай. Демалмай дайындалдым ғой. Көзім ақып кетпесін десеңіз, мен деген күшке сүйреніп келуім керек. Қарай көр мына қызым. Қалай көндіру керек екенін біледі, жарайды. Арасында демалғаның да дұрыс. Кеттім мен. Көп жүрме, ерте қайт. Жарайды. Балауса Жомарт екеміздің жалғыз қызымыз. Баламыз үшін ештеңені аямай өсірдік. Балауса аяммен мектеп қабырғасында жүргеннен бастап кездесе бастады. Дос бола білетін жігіт өзі. Менің ойымша, екеуінің арасындағы сезім жай ғана балалық сезім. Ертең бізбен таныстыруға ертіп әкелсе, не істейміз деп те ойлаймын. Дегенмен үшінші курсты оқиды ғой, есейіп қалды дегендей. Балауса? Басқа күн болушы? Әпет. Енді қалмағанда қабырғасы екен жоқ кетті. Шықтың ба? Иә, анам кешкі астайында бір жатқан ғой. Сол жібергісі келмеді. Сосын, ашып кеттің бе? Жоқ. Маған бәріне рұқсат береді ғой. Бәріне ме? Енді шатадан қарсы болмайды. Не нәрсеге? Балауса. Мен бір ойлап шешкенім уақыт келген сияқты. Қандай? Қалай дұрыс болатынын да білмеймін. Балауса әлемдегі ең тамаша қыз. Балаусадан басқа маған ешкім керек емес. Ата-анам, ағайын туысқанымыз келіп, сырға саламыз деп армандайтын едім. Жүрегімді гүлдеп кетті. Сөз салымды қабылдамай қояр деп қол алыстым. Аяған! Балауса? Сен ұсынысымды қабыл алмайсың ба? Жоқ, жай, бәрі аяқ асты болып кетті. Балауса, сен мен өмір бойы қасымда болғаным қалай. Менің жарым боласың ба? Қалай айтушы еді, үйленуге ұсыныс жасап тұрмын. Жоқ, білмеймін. Әлі оқуымды аяқтауым керек. Әзірге саған сырғасы сақ болады. Ағайын туысқан арасында тойлап жүреміз. Ал келіп үйлену тойын оқу бітірген емес. Келісем. Балауса өзін ең бақытты жаны сезінді. Аянның да бақыттан бас айналып жүр. Олар үшін бұл дүниеде өздерінің басқа бақытты жан жоқтай болып көрінді. Балауса мен Аян түнгі қаланың сұлулығын тамашалап, қыдырып қайтты. Балауса үйіне түн ортасында келген болды. Қуанышымда шек жоқ. Қанаттарым ұшып кетердей болдым.
Қуанышты жаңалығыммен бәрімен бөліскім келіп тұр. Менің құрбыларымның ешқайсының алғашқы махаббаты бақытты болмаған болатын. Ал менің жолым болды. Аян екеміз бір-бірімізді бір көргеннен ұнаттық. Ал енді менің жұбайы болам. Сағат неше болғанын білесің ба, қызым? Қайдан шықты? Анашым, бүгін мен үшін ерекше күн. Ертең менің ауруханада ауысымым. Ал мен болсам, сені күтіп отырмын. Сіз сияқты маманға 30 жыл жұмыс деген үшін бір ауысымда бір рет ұйықтап қалса, үш теңге де болмайды ғой. Жарайды, болды енді жағымпаза. Сонымен не болды? Маған ұсыныс жасады. Кім? Түк түсінсем бұйырмасын. Анықтап айтшы. Қалай? Кім? Аян. Анашым, мен сондай бақыт. Аян? Аян, күтпеген нәрсе болды ғой. Жоқ, олар бұрыннан араласатын білеміз. Бірақ жомарт екеуміз Аянды күйеу бала ретінде елестетіп көрмедік. Жақсы жігіт негізі. Балаусаға да жақсы күйеу болатын шығар. Қызымды танымайтын біреуге бергенше, осы бала дұрыс болар. Қазіргілер неше түрлі болып кетті ғой. Бірі нашақор, бірі ішкіш, бірі жаман отбасынан шыққан. Ал мұнда енді танитын адамың дегендей. Әй, сонда да бәрі тез болып кетті ме? Қалай өзі? Қарагөз қызына өз ойын бірден айтпауды жөн көрді. Күйеуі іс сапардан келген соң ғана бір шешімге келген дұрыс болар деп ойлаған болды. Балаусаның бақыттан бас айналып жүргенде қызының көңіл күйін түсінгісі келмеген еді. Таңға дейін көзінбей қыз екеуі әңгімелескен болды. Әдемі, әдемі. Көзден қарасаңсыз. Білесіз ба маған қалай бергенін? Былай іште. Келді гүлмен, күшті Сақинамен. Келді да мә деді ғой маған. Мә, қандай күшті. Бәрі қарап тұрды ғой бізге. Ұйқыбас, кәнеке тұра ғой, сабағыңа кешігесің. Анашым, бұл сабаққа бармай қойсам бола ма? Өй, бармаған емес. Тұр. Таңға шейін ұйықтамағасың ба? Ұйқың қанбай тұр. Бәлі, күйеуге тиетін қыздың түрін қара. Сабаққа бармағанын қалып еді. Бірақ рез ғой, анашым. Осыған дейін мүлдем сабақтан қалған емеспін. Жарайды, жарайды. Әкеңнің үйде болмағанына қуан. Әйтпесе сені күштеп тұрып сабаққа жіберемін. Ал біз оған ештеңе айтпаймыз. Ей балам, өтірік айтқан жарамас. Бірақ осы жолы оған үндемейміз, е? Ох, анашым, мен сізді сондай қатты жақсы көремін. Жаным, мен сені жақсы көремін. Ертең сабаққа міндетті түрде барам, е? Ей, құлыным ай, тұрмыс құрғаннан кейін де осындай болсаң жақсы еді. Тух, мам. Той тек диплом алғаннан кейін ғана. Ал одан бұрын бірінші орында тек сабақ. Мам, не пісірдіңіз, қорным ашып кетті. Жұмыртқа ма? Жұмыртқа, жұмыртқа, кел шайыңдыш. Ал той жасауға сыпағандарың дұрыс болған. Е, анашым. Анашым? Ау. Әкем келген соң Аянның отбасын неге шақырамыз ба? Шақырамыз. Танысу керек қой енді. Тек әуелі әкеңді көндіріп алайық. Е? Тура қазір үйленбейтіндері дұрыс болды. Екі жылдың ішінде кім бар, кім жоқ. Ең бастысы бұл жаңалықты жомарт дұрыс қабылдаса болды. Жанжалмен ештеңе шешілмес. Қызымыз тұйықталып, өз-өзіне бірдеме істеп қойса қайтем. Бәлкім балаусаның маңдайына жазылған жігіт Аян шығар. Кім білсін? Алдымен жігітті көріп танып алайық.
Балауса, жуынатын бөлменің жарығы күйіп кетіпті. Әкеңе каптадан кейін келеді. Білетін маманын шақырайық та онда. Неге? Біздің үйде тағы да бірер азамат бар емес. Аянды айтам. Анашым, ол міндетті емес қой. Сонымен қатар оны үйленбей жатып, жұмысқа салып қоямыз ба? Қызым, бұл біріншіден ауыр жұмыс емес. Екіншіден ет үйлене берсін. Ертең үйленгеннен кейін бәрібір көмектеспейсіңдер. Солай емес. Солай ғой. Ендіше не тұрыс? Әлде қолынан келмей ме? Яқа, сөйлесіп көрейін. Балауса өзін ыңғайсыз сезінді. Осының бәрін аянды тексеру үшін ұйымдастырып отыр деп ойлады. Бір жағынан күйіп кеткен жарық үшін айғай шығармай-ақ қояйын деді. Жігітіне хабарласып, бар жағдайды түсіндірмек болды. Солай. Келе аласың ба? Әрине. Жарықта ұзыралыны не болды маған? Аян, мәселе тек жарықта ғана емес. Анам сен сынап көргісі келіп тұрғандай. Онымен қатар әкем жаңалықты қалай қабылдар екен деп қиналып жүр. Жан мойымды ма? Олар ата-ана болған соң мойымдайды. Ал әкең мен қанша жылдан бері таниды. Бәрі жақсы болады. Оларға қарсы қалмаймыз. Мен сені ата-анаңның алдынан өтем, әкешім құда түседі. Барлығы ойдағыдай болады. Әрине, бірақ мен қорқам. Көрде тұр, жақсы болады. Анаң дұрысынды ғой. Анам жуас қой негізі. Сені де таниды. Онда әкеңді өз мойыным алам. Жарай ма? Жарайды. Келесі күні Аян балаусаның үйіне келеді. Жарықты ауыстырып, су құбырының бұзылған шүмегін жөндеп, тағы да ұсақ түйек жұмыстарды істейді. Қарагөз дән риза. Кәні көр. Ақырын келгенде кез ғана шүмекті көріп жүресің ба, дұрыстап тұр. Ой, жақсы ол. Ой, жақсы. Ой, рахмет айналай. Балауса аянды шарып салған соң, анасы қызын әңгімеге тартады. Шарып салдың ба? Иә. Yeah. Жақсы жігіт екен. Думам, сіз оны дейін, мектептен бері танисыз ғой. Енді тануын танимын, бірақ күйеу бала ретінде алғаш рет көруім ғой. Қалай екен? Дұрыс таңдау жасапсың, қызым. Мен басқаша ойлайтындай еттіңіз ғой. Көзінен сені сүйетіні көрініп тұр. Одан артық не керек бізге? Көңілім жай тапты ғой. Аян маған сөз салғалы бері мүлдем мазам кетіп жүрген еді. Кездесіп жүру басқа, ал ата-ананың батасын алу ол мүлдем басқа әңгіме. Ендігі ойым, әкем Аянды жақсы қабылдаса екен. Анам әкемді көндіріп алатынына күмәнім жоқ. Балауса әкесінің іс сапардан оралуын қатты күтті. Анасымен ақылдаса келе, жаңалықты телефонмен емес, үйге келгенде көзбе-көз айтамыз деп шешкен болады. Балауса үш күн бойы қанат бітіп ұшып жүрді. Екі жақтың танысып жатқандығын, сырға салу рәсімін, зарға күтіп жүрген тойды көз алдына елестетіп жүргенде, төбесіне жай түскендей болады. Анашым, ауат адалманыңыз ба? Бір сағат тұрға келген? Амалын табасың. Бәрі дұрыс еді ғой? Енді олай емес. Мен саған есеп беруге міндеттемеспін. Бұл менің соңғы шешімім. Анашым, бірақ бұлай болмайды ғой. Ненің дұрыс? Ненің дұрыс екен өзім шешем. Көзіме көрінбе жоғалар. Қатайын.
Балауса отбасындағы жалғыз бала, ата-анасы қызының бетінен қақпай өсірді. Қыз бой жетіп, институтқа түсіп үшінші курста оқып жүрді. Мектеп кезінен Аян атты жігітпен кездесіп жүрді. Бірақ ата-анасы балалық сезім болар деген оймен екеуінің қарым-қатынасын шындап қабылдамаған болады. Аянның тұрмысқа шығу жайлы ұсынысы балаусаның анасын таң қалдырады. Әкесі іс сапардан келгенше қарагөз әлдебір шешім қабылдамауды жөн көрді. Оған дейін Аянды сынақтан өткізгісі келді. Сынай келе қызының таңдауын құптайды. Балаусаның бақыттан бас айналып жүргенде анасының ойы өзгеріп шыға келеді. Қызына Аянмен кездесуге тыйым салады. Анама не болғанын білмеймін. Кеше ғана Аян жақсы бала. Сен тағдырың кен көрініп тұр деп айтқан еді. Ал енді мынау. Неге олай болды? Оның үстіне түсіндіргісі де келмейді. Ештеңе. Түк түсінсем бұйырмасын. Неге олай болды? Қарагөздің мысалға өзінің шешімін өзгертуі, неліктен өзгертті. Ол тек қана болды, сен тұрмысқа шықпайсың ол жігітке. Мен шешім осы деген сияқты кесіп айтады. Балауса ол кішкентай 5 жасар бала емес. Оның жасы есін жиған қыз, оқуын біліп тұр, қайда кіммен кездесіп жүрген біліп тұр. Жалпы балаусаға қарайтын болсақ, ол оң-солын білетін қыз. Сондықтан да онымен үлкен адамша сөйлесе білу керек. Балауса өз бөлмесінде жылап жатыр. Бірнеше сағаттан соң қайткенде де Аянмен кездесіп, бәрін айтып бергісі келді. Сүйіктісінің телефон нөмірін теріп, кездесу керектігін айтады. Содан соң білдіртпей үйден шығып кетеді. Аян! Аян! Саған не болған? Жылағансың ба? Аян! Анам! Анам екеуміздің кездесуімізге қарсы екенін. Елена өзге рұқсат бермейтінін айтты. Онымен қосып. Неге екен сұрашылма деді. Көп нәрсе құпия болып қалуы мүмкін. Көп нәрсе айтылмай қалуы мүмкін. Ол құпия, мысалға, ырымдарға да көп қатысты болады. Мысалға, ананы олай қойма, болмайды. Бала сұрайды, неге? Жауап жоқ. Сол болмайды, бітті. Ал баланың басында сұрақ қалып қалады. Бұл енді оңай жағдай. Ал, мысалға, кейде болады. Әкесін жасырып жүреді, немесе басқа бір өмірлерін жасырып жүреді. Сондықтан да құпия бар жерде бір қауіп бар. Аналарымыз бізден де жақсы болды. Не? Сонда сен ойынша өзің бәрі дұрыс па? Екі жарты бір бүтін бізде ойлап жүрсем. Не болса да мені қолдайсың деп ойлап жүрсем. Ал сен болсаң, басымызға кішкене ғана қиындық тұрып еді, мені тастап бара жатырсың. Өмірде бәрі біз ойлағандай оңай емес. Қазір мен оған ашығын айта алмаймын. Айта алмаймын. Оны сүйетінім рас. Оның анасы дұрыс айтады. Осылай болғаны бәріміз үшін дұрыс шешім. Білмеймін. Шатасып кеттім. Сүйіктімнен айырылып қалам деп қорқам. Бірақ бұның барлығын жай қалдыра салуға да болмайды. Балауса, сен көп нәрсе білмейсің. Енді осылай деп сайрайын дедің ба? Бұл сенің мен сүймейтіндігің ғой. Үйленгің де келмейтін шығар. Берген уәдең қайда? Не үшін бұның бәрі? Балауса, тоқташ. Аян өзінің айтқан сөзі дұрыс еместігін, дәл қазір сүйгенін жоғалтып алатын сезіп тұрды. Балауса, тоқташ. Не керек саған? Мен бұның бәріне шыдай алмайым. Алдымен анам, енді сен. Не болып жатыр өзі? Кешірші мені. Мен ойланбай сөйледім. Мен сен сүйем. Сен ешқашан тастамайын, ешқашан. Керек емес. Тоқташ, Балауса, тыңдашы мен, тыңда. Мен саған дәл қазір барлығын айта алмаймын. Егер сен қиындыққа шыдайын, барлығына дайынмын десең, мен сен ешқашан жалғыз тастамаймын. Естіп тұрсың ба? Аян. Қандай жағдай болмасын, әрдайым сені бақытты болам. Қандай жағдай болмасын, әрдайым жаныңа табам. Аян.
Аян сүйіктісін ұзақ уақыт жұбатуға тырысты. Балауса өз-өзіне келгенше, екеуі саябақта кешке дейін серуендейді. Үйіне келген соңда балауса көпке дейін есін жинай алмады. Барлығы бір ақсатты көреді. Мен де. Өмірде бәріне жағып, көңілінен шығатындай бақыт жоспарланушы ма еді. Өмірде оңай нәрсе бар ма? Бір кездері мен де солай ойлағам. Уф. Түк түсінсем бұйырмасын, не болып кетті? Ах, Құдайым. Балаусаның ойына не кіріп шықпады? Сұрақтарға жауап таба алмай біраз жатады. Тек түн ортасында ғана көз ілінеді. Алло, Аян? Бұл Балаусаның анасы ғой. Кездесіп сөйлесуіміз керек. Иә, біздің жаққа кел. Жақсы күтем. Сәлеметсізбе қара көрсете. Жақын арада бір кафе кіріп отырса қалай қарайсың? Жоқ, ешқайда бармаймын. Сен бері қара, мен бәрін білем. Маған қызымның амандығы маңызды. Не білесің? Өтірік жынды бола қалмаш. Жолыма бөгет болмай аулақ. Тура бүгін балаусаны тастайсың, түсіндің бе? Өйтпесең басыңа бәле тілеп аласың. Қалайша? Қалай тастаймын, мен оны сүйемін бе? Шаруам жоқ. Қалай тастаймын дейсің бе? Өзгені сүйетініңді айт. Қазіргі уақытта бәрі сөйтетін заман болған. Бәрі мүмкін. Өйтпесең кейін өкініштен бармағыңды шайнайтын боласың. Ұқтың ба? Әр уақытта да балаларымызды кішкентай көреміз. Олардың ес жинап, өз-өзіне аяққа тұрғандарын ұмытып кетеміз. Мен білем, осылай жақсы болады. Бітті, шешім қабылданды. Сонда біз керісінше атана ретінде баламыздың өсуіне кедергі болып жатамыз. Өз-өзіне деген жауапкершілік алуға кедергі болып жатамыз. Балауса түске таман бірақ оянады. Басы қатты ауырып мазасын алады. Бұл аз болғандай, сабағынан да қалып қойған. Балауса, бүгін сағат 18:00-де саябақта жолығайық. Кездесіп сөйлесуіміз керек. Балауса бір нәрсенің болғанын сезді. Аянның телефон нөмірін теріп хабарласпақ болады. Бірақ Аянның телефоны сөндірілді екен. Келіскен уақытқа дейін күтіп, саябаққа қарай жүгіріп келеді. Аян? Не болды? Балауса, мен сен данам дұрсайдам. Бізге енді кездесудің қажет жоқ. Қалай сонда? Не айтып тұрсың? Кеше ғана бізде бәрі жақсы еді ғой? Мен қорқтым. Саған барлығын айтуға қорқтым. Мен басқаны сүйем. Кешір мен. Қалай сонда? Бұлай болу мүмкін емес. Сонда... Сонда менің анам бәрін білген ба? Иә. Иә, сенің анаң бәрін білді. Аян, кеше... Кеше ғана тек мені сүйем деп айтып еді ғой сен. Бұлай болу мүмкін емес. Кеше өтірік айттым. Қалай? Болды, балауса, жетер енді. Аян, ал мен ше? Қыңсылай өрмес болды, әбден жалықтыр жібердім. Болу мүмкін емес. Мүмкін емес. Қалай басқасы бар? Егер шын болса, мен сезетін езім ғой. Енді не болады? Қалай өмір сүрем? Балаусаның үміті үзілгені сонша, саябақта бірнеше сағат отырып, үйіне қалай келгені есінде жоқ. Қызым, түрге не болған, жылағансың ба? Қызым. Жаным со, болды, болды, болды. Аянанды жақсы жігіт табасың, айрылсыңдар ма? Ондай-ондай болды. Ол оңдаған болып шықты ғой.
басқасы бар екенін белгілі болды ма? Сонда біздің айырысқанымыз сіз қайдан білесіз? Сен бұның бәрін ұйымдастырған сен ғой, а? Енді не істеуім керек еді? Баламның болашағын ойладым. Дәрігер болғаннан кейін бұндайды жақсы білемін. Олар әлі жас, түсінбейді ондайды. Сосын кейін бір-екі жыл махаббат сахабат деп жүре тұрар. Ал содан кейін жоқ, бұндайға жол бере алмаймын. Қызымды ондайға қимаймын. Ол әлі жас қой. Бәлкім біреуді кездестірер, жақсы көріп кетер. Сол кезде менікі дұрыс болғанын түсінеді. Әлі рахметін айтар. Ештеңе де істеген жоқпын. Қазіргі заманның жігіттері секілді бір оқпен екі қоянды атпақшы болды. Мен саған сенбеймін. Мен сенің бір сөзіңе де сенбеймін. Сағыныш, бұлай болғаны бәрімізге дұрыс. Бәріміз үшін дұрыс па? Кім үшін дұрыс? Сен үшін ба? Дұрыс болса тек сен үшін ғана дұрыс шығар, иә? Қызым, басылшы кішкене, сабыршы. Басылшы? Қызым. Тарт қолыңды, ұстама мені. Сен түсінші мені. Тарт қолыңды. Көргім келмейді мен сені. Қызым, көргім келмейді. Балауса отбасындағы жалғыз бала болады. Ата-анасы қызының бетінен қақпай өсірді. Институтқа түсіп мектеп кезден аян есімді жігітпен кездесіп жүреді. Меркеевтер отбасы мұны балалық сезім деп шынайы қабылдамаған еді. Сол себепті Балаусаның жігіті үйлену жайлы ұсыныс жасағанда анасы таң қалады. Өмір көрген Балаусаның шешесі жігітті сыртынан бақылап сынамақшы болады. Жаңалықты әкелер іс сапардан келген кезде айтамыз деп шешеді. Бірақ аяқ астынан Балаусаның анасы райынан қайтып, қызына жігітімен кездесуге тыйым салады. Балауса бірден Аянға анасының айтқанын жеткізеді. Бір қызығы, Аян бұл жаңалыққа таң қалған жоқ, келсінше бірер күннен соң араларында бәрі біткендігін айтады. Болғанның барлығына анасының қатысы бар екенін естігенде Балауса қатты қиналады. Әрбір ата-ана мүмкін қорықпай баласымен ашық сөйлесе білу керек сияқты. Өйткені Балаусаның жасы 20-дан асып бара жатыр. Ол үлкен бір шешімге келді, тұрмыс құрамын деп жатыр. Сондықтан да Балаусаның жалпы келіп айтқаны, мысалға қашып кеткен жоқ, алып қашты дейтіндей айтпай ешкімге, ол келіп ашық шешесіне айтып отыр. Өмірінде басқа бір адам пайда болады деген бір үмітте жүргенмен де баланың шешімі ол шешім барлы бір. Балауса бір неше рет Аянға қоңырау шалып ала алмай қояды. Анасымен сөйлеспей қояды, сабағына да бармайды. Тамақтан бас тартып бөлмесіне кіріп алып шықпайды. Өмірімнің еш мәні қалмады. Мұның бәрін еліктен. Неге олар маған олай жасайды? Анашым, ең жақын адамым, туғаным. Осыншалық қатыгез болғаны ма? Жоқ. Еш мәні қалмады. Еш. Бәрі бітті. Ауыр ойдан, күмәннен әбден шаршаған Балауса бірақ шешімге келеді. Ол бәрін бір жола тоқтатпақшы болады. Кешір мені. Мен бәрі жақсы болғанын қаладым. Мен сені сүйемін. Кешір мені.
жерде көп енді ондай оқиға қоғамымызда да болып жатады. Махаббаттың кесірінен адам өз-өзіне қол жұмсауға дайын тұрады. Әкешесі ойлайды, әрине олар көп көрген, көп білген, өмірін сүріп жатыр. Баласын бір шектеп қалғысы келеді, бірақ оның барлығын ашық істеу керек. Жақсы көрген шешем мені қолдамаса, жақсы көрген жігітім мүмкін қойсақ, қарым қатынасымызды қоя салайық, үзе салайық деп отырса, онда әрине бұл жаста сезімдері, гармондар ойнап жатады, сезімдер, махаббат сезімі, сондықтан да ол өз-өзін жоғалтып алады. Тамақ жей қойшы, жан. Балам, өтінем. Жүрегім қарс айырылды. Бұндайды тек ана жүрегі ғана түсінеді. Ғашық болып қалғаны рас. Бірақ өмірде махаббаттан да маңызды нәрселер бар ғой. Дұрыс істемедім, білем. Болашақта қиналғанша, қазір қиналсын. Жас қой, кейін бәрін ұмытып кетеді. Балам, бұның бәрін дұрыс емес деп ойлайтыныңды білемін. Кейін өз балаларың болғанда түсінерсің, кешірерсің деп ойлаймын. Түсінем. Кешірем. Сен өзіне айтып отырсың. Мен сені еш қашан кешірмейм. Тамақшы баш. Кет! Қарагөз қызымен татуласқысы келгеннен түк шықпады. Күйеуінің оралатын күні де жақындап қалған еді. Сонда не болады? Күйеуіме не деймін деп ойлаған еді. Бұл жасымызда біздің махаббат деген сезімдер құлпырып тұрады. Және көп нәрсені біз оймен емес жүрекпен шеше бастаймыз. Ол әрбір адамның басынан өткен болар. Қарагөз өзін екі оттың арасында қалғанын сезді. Қызына қарап жүрегі ауыратын. Алайда болар іс болды, бояу сіңді дегендей, қандай да бір шешім қабылдау оған оңай болмады. Алғашқы рет осындай жағдайға тап болдым. Осыған дейін бәрі тыныш еді. Осының бәрін айту оңай емес. Бірақ мүмкін мен қателескен шығармын. Оңбай қателестім. Ал қатемді енді тек өзім ғана түзей алам. Құдайым, ай, не істейм енді? Хабарламаны оқысыншы. Аян, маңызды әңгіме бар. Бізге кел. Қарагөз таңға жақын ғана ұйықтап кетеді. Қоңырау үні оятып жібереді. Қарагөз сәте, балау саған не болды? Тез келші, сөйлесу керек болды. Келе аласың ба? Не болды балау саға? Өлім мен өмір арасында. 20 минуттан соң болам. Жақсы. Мен хабарламаны көрдім. Неше түрлі ой келді. Егер де балаусаға бірдеме болса, өзімді ешқашан кешірмеймін. Енді соңына дейін күресем. Онымен бірге болу үшін қолымнан келген барлығын жасаймын. Балауса? Қызым, сөйлесуіміз қажет. Мен кешірші. Балауса. Балауса. Кешірші мені. Мен ешқашан сен жалғыз бастамай.
Балам, бәріне мен кінәлі. Бұл жерде аяның айыбы жоқ. Мен бәрі жақсы болғанын қаладым. Жақсы? Жақсы болғанын қаладыңыз ба? Сіздің ойыңызша қазір бәрі жақсы ма? Сен ештеңені білмейсің ғой, балам-ау. Мен бәрін білдім, көрдім. Аян жақсы жігіт, бірақ оның ешқашан баласы болмайды. Не? Бала кезінде ота жасаған еді. Ол кезде осында жағдай болады деп ешкім ойламаған. Атанам тойға дейін толық тексерістен өт деді. Дәрігер балаң болмайды, сенде белсіздік деді. Осыны емдеуге болады ма, болмайды ма, мен әрі қарай сұрап көрмеппін. Кейін мына жағдай болды. Балаусаның анасы бас дәрігердің орынбасары ғой. Сол арқылы білген. Қалғаны түсінбегенде болып кетті. Түсінесің бе? Маған солай ғой. Мен сендерді әлі жассыңдар дедім. Қазір ғашықсыңдар. Кейін не болмақ? Анаңды түсінем. Баласыз өмір басар ғой. Анализдерді көрдім. Одан кейін не істеп, не қойғанымды білмеймін. Аянды шақырып алып саған жақындамасын дедім. Кешірші мен, ботам. Балауса біздің жалғыз қызымыз ғой. Сәбилі болу үшін қатты қиналғанымыз бір құдайға ғана аян. Балаларымыз көп болады деп армандадыңыз. Бірақ болмады. Өзімді өмір бойы жеумен келемін. Дәл осындай жағдай қызымның да басынан өтетін елестеткенде не істерімді білмедім. Өзім дәрігер болсам да, әрине, белсіздікті емдеуге болады, бірақ өзімді ұстай алмадым. Оның барлығы емделеді, ең бастысы маманға уақытысында келу керек. Басқа, бөтен жерде, анонимны дейміз, жасырын, біреулердің айтуы бойынша, интернет бойынша өз бетінше емделетін жастар өте көп қазіргі таңда. Бұған жол бермеуіміз керек. Себебі оның аяғы осы бесплодиеге әкеп соғады. Өз бетінше емделіп, интернеттен бір нәрсені оқып алып, өздеріне салып, ең соңында қолынан іштеңке келмегеннен кейін бесплодия болғанда олар дәрігерге келіп жатады. Бұл ең бірінші қателік. Балауса, анаң ренжіме. Бәрі мен кінәлі. Кешірші мені. Аян, маған неге айтпадыңдар? Менен неге бәрін жасырып қалдыңдар? Мен сені сүйем. Не болса да бәрін бірге өтерет қой. Балауса, мен сені өмірімнен де артық жақсы көрем. Менімен болсаң да, болмасаң да, сен бақытты болған қалай. Әйтеуір бақытты болсаң болды. Мен тек сенімен ғана бақыттым. Қасыңда әрдайым болғым келеді. Екеуміз бірге болсақ, барлық қиындықты бірге өтеміз. Неге олай біз соңына дейін күтеміз? Ақыры айтылды. Неге сонда әрбір адам өз жауапкершілігін біліп тұрған нәрсесін, құпиясын ашпайды? Екеуі зерттеліп көрер. Қазір неше түрі технология дамыған, мүмкін бір нәрсе істеуге болатын шығар. Ол әрине қаржыға кеп тіреледі, оны істей ала ма, кім көмектеседі. Осындай әртүрлі жақтарын егер қарагөз шын мәнінде де көмектесіп, қызының бақытын ойлайтын болса, қызының денсаулығын ойлайтын болса, өмірін жалпы ойлайтын болса, онда кәдімгідей үлкен адаммен, адам сияқты өз қатарымен қойып сөйлесе білу керек еді. Жігітпен де, қызымен де, сосын әрбір шешімдерді көріп, екеуі уақыт өте, екеуі тағы да мүмкін бір-екі жыл қаралатын шығар, сосын барып мүмкін олар сол сұрақты шешер ме еді? Бірге боламыз ба, әлде бірге болмаймыз ба?